Қызылорда қаласы, КБИ аймағы. КБИ аймағы 271 мектептің жаны. Осы бөлікте байқағанымыздай 271 мектептің ауласы көрініп тұр дәл жанымызда. Қорқыт ата 6 көше 73 мекен-жай бойынша 4 бөлмелі мансардты жер үй көрмекшіміз. Аула толық қоршалған. Ауламыздың ішкі көрінісі, үйдің сырты. Осы бөлікте үйдің салынған жылы 2012 жылғы қам кесектен тұрғызылған. Есік алды стяжка. Жер көлемі 8 сотықты құрайды. Ауласы кең. Келешекте тағы да үлкен үй көтеремін десеңіз, осы бөлікте жер көтерілген. Аула толығымен қоршалған. Келесі кезекте үй ішіне қарай өтсек. Үйдің кіреберіс бөлігі, кіреберіс өте кең. Кіреберіс бөлікке жылыту қазандығы қойылған. Және одан кейін бізде осындай дәліз орналасқан. Дәлізден сол жақта баспалдақ бөлігіміз және оң жақта қарама-қарсы ас бөлмесі. Ас бөлмесі осындай көріністе, бөлме жиһазы. Үй жөндеуі жақсы. Одан әрі бізде үйіміздің залы орналасқан. Зал байқағанымыздай ауқымды, толық обойланған. Және санитарлық торабы, душевой қойылған осы бөлікке. Міне осы жерде әжетхана. Баспалдақтың астыңғы бөлігіне орналастырылған. Екінші қабатқа қарай өтсек. Екінші қабатта баспалдақ бөлігіміз. Жоғарғы бөлікте 3 жатын бөлме және осындай дәліз орналасқан. Оң жағымызда бірінші жатын бөлме. Және одан әрі екінші жатын бөлме бөлігі. Және ары қарай үшінші балалар жатын бөлмесі. Осы видеода жер үйіміз ұнаған болса, видео астындағы номерге хабарласып, толық ақпаратты біле аласыздар.